Осыдан 15 жыл бұрын елімізде ойын бизнесі туралы заң күшіне еніп, арнайы аймақтардан басқа қалаларда казинолар мен ойын автоматтарын жұмысына, ойын мекемелерін тұрғын үйлерде орналастыруға тыйым салынған еді. Бірақ адамнан айла артылған ба? Ойын бизнесінің иелері көп күттірмей өз кәсібін заңдастырудың жаңа жолдарын ойлап тапты. Заңда айналып өтіп, ебін тапқандар ойын автоматтарын атын ауыстырып, затын қалдырып, электронды лотерея деген желеумен қалталарын қампитумен келеді. Бұл үкімет өз қолымен құрған монополист сәтті жұлдыз жекеменшік компаниясы. Аталған компания 2017 жылдан Қазақстанда лотерея өткізу құқығын иеленген, 15 жылға иеленген жалғыз оператор. Қазіргі таңда сәтті жұлдыз өз қызметін лото клуб және лотоматик жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері арқылы астыртын түрде жүзеге асырып келеді. Акционерлік қоғам небәрі соңғы 6 жылдың ішінде ел аумағында 300 лото клубты іске қосып, 6000-нан астам лотоматик терминалдарын орнатып үлгерген. Осы уақыт аралығында компанияның тапқан табысы да аз емес. 2017-2022 жыл аралығында кірісі 392 миллиард теңгеден асқан. Салық ретінде бюджетке тек 7-8 миллиард теңге түскен. Қалғаны қалтасында қалып отыр. Бұл туралы біз Аманат партиясының жастарды қолдау жөніндегі кеңесінде мәселе көтерген болатынбыз. Ойды арбаған электронды лотерея автоматтары ең алдымен кірісі төмен азаматтарды, әсіресе жастарды құрығына түсіруде. Мысалы, лота клубтарда казинодағыдай жағдай жасалған. Терезесі тұмшаланған бөлмелерде алкогольді ішімдікте шектеусіз беріледі. Лотереяға тәулік бойы қатысуға мүмкіндік бар. Сол себепті құмарлықты қоздыру жағынан лотоматиктер ойын автоматтарынан кем түспей тұр. Бір қарағанда зиянсыз болып көрінетін лотерея нағыз қой терісін жамылған қасқыр кейпінде жұрттың қалтасын қағып көз жасына қалуда. Ойнап жүріп от басқандар әп сәтте барынан айырылып, өз тағдырына балта шауып, отбасыларын ойран етіп, сары жасыл автоматтардың жетегінде кетуде. Шерхан Мұртаз айтқандай, көлдің тақырға айналуы оңай, байдың бақырға айналуы оңай деген осы болар. Ең қызығы, лотерея қызмет саласындағы уәкілетті орган лотерея операторына және олардың агенттеріне мемлекеттік бақылауды жүзеге асыруға құзыреті жоқ. Осыған орай мемлекет басшысы жастар арасында лудомания, яғни заманауи технологиялардың ықпалымен құмар ойындарға тәуелділік күшейіп келе жатқанына тоқталып, жас ұрпақтың құмар ойындардың зиянды әсерінен қорғау үшін тиісті шара қабылдау тапсырған болатын. Сол себепті сәтті жұлдыз операторының жұмысына мемлекеттік аудит, салықтық тексеру жүргізіп, лото клубтардың лотоматик терминалдарының қызметіне тыйым салып, ұлттық лотерея операторының қызметін қатаң бақылауға алуын сұраймын.